19 марта мы получили информацию от наших товарищей из Уйгурстана о том, что 20 марта намечается казнь нескольких молодых людей, которым меняется в вину организация волнений в Кульдже и Нине в начале февраля. Бірі дүнияға аңтыш үшін ғаркет қып бақтық. Дүния аңлысы ма, деккет қылдым еоқ, Қытайның зұлымы күнді-күнді ешіп кетті. 40 жылының яқы тінішілікні қалап, ұйғырлы бүген тоқта, әт тоқта деген білін 40 жылының бешінді кетшуді, иғыр дәржеде верен болап, йоқылыш алдады құрып, йоқылап кетіп арды. Күшінің бар үші тақа бұтыр үшін өз зиянадын иқтизатларына сәрпият қылып, қажіліп, бұл құралғарға атылын отады. Бұның да иқтаз жәдігіне айт иғыршық дөч келдемді. Шында бәсілін бәрдашлық беріп. If I stay Kashgar, I can't do anything. Most of my friends catched by the government. If I stay Kashgar, some is damaged to me, government. So I came here. Government say one family, only one children. So other baby is killed by doctors, by hospital. Many mosquitoes.